Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Қазақша Майнкрафт. Бүгін біздер төрт адамға тегін пиар жасайтын боламыз. Ал біз бірінші пиарға кеттік, достар. Бізде бірінші пиар Мико дейтін. Бұда 13 подписчик. Неге бұған 100 подписчик жинап бермеске? Ол бүйтіп жазыпты: «Кірдім ба, тіркел, кет», – депті. Оның видеолары өте сапалы. Ну, сахнада ән айтты, керемет. Skywars Қазақша Майнкрафт деп түсірді. Ну, сахнада, монтажда бәрі де керемет, достар. Пиар, пиар, каналға тіркел деп. Осы видеоларын бүкіліміз көрдік, достар. Достар, ал біз келесі видеоға кеттік. Келесі пиарға кеттік деген ғой, достар. Осыған тіркелейік. Ал біз кеттік. Достар, біздің екінші пиарымыз ол Димаш Мейрамбек. Бұл менің інім енді, туған емес. Бұның видеолары өте керемет. Ағамен Free Fire сондай түсірдім, Гренни ойнадым. Менің каналымда алғашқы видео. Бұның 50 просмотр, 46 просмотр, 28 просмотр. Осыған тіркеліп кетейік. Бұның подписчигі аз. Мен енді Ютубтан кетемін деп жүр бұл інім. Неге подписчигін көп жинап бермеске? Ал біз үшінші пиарға кеттік, достар. Достар, біздің келесі пиарымыз Олжас Тамасқа. Тамасқа. Бұда 18 подписчик. Бұл бро айтады: «Бро, жақында видео шыққанын қаласаң, онда менің каналыма жазылып, 100 подписчикке жеткіз. Сонда менің каналымда қызықты видеолар шығатын болады. Сондықтан менің каналыма жазыл, егер де менің видеоларымды көргің келсе. Және де айта кетейін, менің каналымда 100 подписчик жинап берсең, түрлі летсплей, күнде тікелей эфир, түрлі ойындарға обзор және басқа да видеолар шығарып тұрамын. Назарыңызға рахмет». Осыдан 18 подписчик болыпты. Ал подписчигін көбейтейік, достар. Ал біз келесі, соңғы пиарға кеттік. Сонымен қоштасамыз, достар. Достар, біз енді Нако ТВ деген каналға тіркелеміз. Бұда үш-ақ подписчик. Бұл біздің жақын досымыз. Бұның видеолары керемет, бірақ бұл бірақ видео шығартты, влог деп. Осын былай басамыз да, и астына комментарий жазып, лайк басамыз, достар. Ал сау болыңыздар! Видео ұнаса, лайк және комментарий. Ал сау, сау.